Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды инвесторлармен кездесті. Invest in Hayot компаниясының басшылығына өңірдегі инвестициялық жобаларды таныстырды. Аймақ басшысы өзбекстандық ірі компаниямен жаңа іскерлік байланыстар орнатып, өзара тиімді қарым-қатынастарды дамытуға әрдайым ашық екенін жеткізді. Компания агрологистикамен айналса да, жаңа піскен көкөністер мен жемістерді сақтау мен экспорттауда, озық технологияларды ендіруде алдыңғы қатарда. Қазақстан, Ресей, Тәжікстан, Үндістан, Ливан, Египет, Германия, Қырғызстан, Грузия елдерімен белсенді жұмыс жүргізіледі. Жүзімнің санаулуан түрі мен өзге де жеміс жидек пен көкөністерді шетелге экспорттауда агроконсалтинг қызметтерін көрсетеді. Birinchi yukimizni Egipttan priyamay O'zbekistonga keldi, reeksport qilib Qozog'istonga olib o'tdik. Partnyorlarimizga keling, keling deb iltimos qilgani uchun ham bizda bu davlatda imkoniyatlar keng bo'lgani uchun, har bir davlatga yuk kirib chiqish imkoniyatlari bo'lgani uchun bizga qaror qildik shu loyihamizni shu davlatda boshlashga. Bizani qiladigan ishimiz hozir uzumlarni olib kirganmiz. Sarag'ash degan tumanda o'stirdik. Ekspert o'stirdi, yaxshi o'tdi, yeri qabul qildi, suvi to'g'ri keldi. Har taraflama 4 ta viloyatiga, Qozog'iston Respublikasiga bu uzumlarimiz to'g'ri keladi. Кездесуде компания басшылары мен жүзімнің көптеген түрін өсіретін заманауи тұқым бақ пен зертханасын құру жайлы талқыланды. Шаруа қожалықтарында жоғарғы табысты жүзім сорттарын жеткізуді ұйымдастыру, экспорттау жобалар туралы айтылды. Жер мен су ресурстарын тиімді пайдалану, заманалық бау-бақша мен жүзімдіктерді құру және интенсивті көгөніс шаруашылығын жолға қою арқылы өнімділікті арттыру, ішкі нарықтың сұранысын қанағаттандыруға және экспорттық әлеуетті арттыруға бағытталған жоспарлар ортаға салынды. Облыс әкімі өңірдің кешенді даму жоспарында инвесторлар тарту, оларға қолайлы жағдай жасау мәселесіне айрықша назар аударылғанын баса айтты. Жергілікті билік бірлескен жобаларды қолға алуға дайын екенін айтып, бірлесіп шаралар жүргізуге қатысты жауапты тұлғаларға нақты міндеттер жүктеді. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.